Қостанайда онлайн несие рәсімдеу арқылы қазақстандықтарды 26 миллион теңгеге сазға отырғызған алаяқтар ұсталды. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлауда. Мәліметке сәйкес, Қостанай облыстық полиция департаменті кибер қылмыспен күрес бөлімінің қызметкерлері шағын несие ұйымдарының бірінен онлайн несие рәсімдеген елорданың екі тұрғынын ұстады. Алаяқтар әлеуметтік желідегі азаматтардың жеке мәліметтерін пайдаланып онлайн несие рәсімдеген. Алаяқтардың әс-әрекетінің салдарынан еліміздің 12 өңірінен 210 адам зардап шегіп отыр. Зайым мөлшері 70 мыңнан 300 мың теңгеге дейін зардап шегушілердің басым бөлігі өз аттарына несие рәсімделгенін полиция қызметкерлерінен, ал қалғандары қарыздың жиналып қалғаны туралы СМС хабарламамен шағын несие ұйымдар қызметкерлерінің борыштарды өтеуді өтінген қоңырауларынан кейін біліп отыр. Алаяқтардың кесірінен азаматтар 26 миллион теңге материалдық зиян шегіп отыр. Қаскүнемдер ақша қаражаттарын Қазақстанның түрлі банктеріндегі виртуалды карталарға аударып, одан кейін букмекерлік кеңселерде ставкаға қоюға пайдаланған. Күдіктілер Қостанайда тергеу изоляторына қамалды.